Кешегі Түркияда болған қуатты жер сілкінісінен 20 мыңға жуық адам қайтыс болды деп хабарланды. Осыған қатысты бір ғылыми зерттеу туралы айтқым келеді. Осы уақытқа дейін халық арасында ауызекі таралған әңгімелер бар. Яғни әр бір табиғат апаттарының алдында жан жануарлар өте абыржулы күйде болатыны туралы әңгімелер кездеседі. Осы теорияны алғаш рет ғылыми тұрғыдан зерттеуді бастаған неміс ғалымы Мартин Викельскийдің Икарус деп аталатын жобасы туралы айтып өткен жөн. Яғни оның жобасына сәйкес, жан жануарлардың түйсігін пайдалану арқылы табиғат апаттарының алдын ала болжап, адам өмірін сақтап қалуға арналған. Яғни әрбір жан жануарларға GPS трекер орнатып, оларды ғарыштан, яғни спутниктік бақылау арқылы мониторинг жасау. Егер де жан жануарлардың мінез құлықтары өзгеріп, өте абыржулы күйде өздерін ұстай бастаса, сақтық шараларын қолданып, адам өмірін сақтап қалуға тырысу керек, яғни дабыл қағып, сақтық шараларын жасауы тиіс. Осыған қатысты сейсмологиялық қауіпті аймақтарда өмір сүретін халықтар осы Икарус жобасымен міндетті түрде таныс болғаны және оны дамытқаны абзал. Мысалы, кеше Түркияда болған қауіпті жер сілкінісінен алдын, құстардың және жан-жануарлардың абыржулы күйде болғаны туралы бірнеше видеолар жарияланды. Алдағы уақытта бұдан бөлек басқа да видеолар жариялануы мүмкін. Бұл әзірге қолда бар екі бейнетаспа. Яғни сол бейнетаспаға сәйкес, құстар өте абыржулы күйде ұшқаны көрінеді. Егер де Мартин Викельскийдің Икарус деп аталатын жобасын жүзеге асыратын болса, бәлкім 20 мың адамның өмірін сақтап қалу мүмкін болар ма еді? Анығын Алла білуші. Мен де өз басым осы тақырыпқа қатысты жүйелі ұзақ бейнеролик жариялаған болатынмын. Бұл видеоның аты «Табиғат апаттары жануарлардың алтыншы сезімі» деп аталады. Міндет түрде астындағы сілтеме арқылы өтіп, видеоменен жаңағы Икарус деп аталатын ғылыми зерттеу жұмысымен толық танысып шығуға кеңес беремін.